тамағымыз тоқ болса да тәубе айтатын шүкіршіл қазақтың баспанасыз жүргені көп. Әсіресе көп баламен пәтерге алмай қоятын жалға берушілердің құқайынан қорқып, бір пәтерде бірнеше жылдап өмір сүретін көп балалы семьялар бар. Яғни елдің есігінің алдында баласы мектеп бітіріп өз қолы аузына жеткеннен кейін барып көшіп жатады. Әсіресе баспанасыз жүру жалғыз басты аналар үшін қиын екені айтпаса да түсінікті. Көшіп қону керек болса жалғыз өзі еркектің рөлін сомдап білегін сыбана кірісіп жүргені. Бүгінгі бағдарламамызда ел ішінде отырып көшпендінің күйін кешкен жалғыз басты әйелдің жайын айтамыз. Армысыздар, эфирде көмектесейік бағдарламасы сіздермен бірге. Ирина Сөйлетжанқызы. Қайырымдылық, қайырлы іс оның өлшемі болмайды. Көмектесейік бағдарламасының кейіпкерлеріне жәрдемдесу мақсатында бағдарламаның бүгінгі санына Серлі Кем Констракшн компаниясы қолдау білдіреді. Алдымен бүгінгі кейіпкеріміз көп балалы жалғыз басты ана Айжан Сыманованың жайын айтайық. Сәлем, қандай әдемі қыздарың. Қандай әдемі сендерге азық-түлік алып келдің. Көмектесейік бағдарламасының ұжымы Айжан Сыманованың үйіне келді. Оған екінші топтағы мүгедектігі рәсімделген. 32 жастағы келіншектің үш қызы бар. Кенжесі омыраудан ажырамаған тұста осыдан 5 жыл бұрын күйеуі қайтыс болған. Кім шоколад жақсы көреді? Мен. Мен де жақсы көремін шоколад. Күйеуінен ерте жесір қалған келіншек сол уақыттан бері Алматының әр бұрышынан үш қызымен пәтер жалдап тұрып келеді. Көбінде балаларың шулайды деп шығарып тастайды екен. Соңғысында ғана ұзақтау тұралдық дейді. Екінші квартира таптық, екінші квартирада да балаларым шулайды деді. Бір ай бір ай ғана тұрдым. Қалған жерде жақсы болды қазендер. Мына жерде де енді жақсы. Арманымыз менің балашағымның өзіме жақын адамдарымның арманы мен үйлі болуым, жылы жерде, тұрақты жерде өмір сүру ғой. Квартирадан квартираға жүру. Басында қиналдық енді. Квартирадан квартираға уже қаншама жыл болды. Біреу жақтырады, біреу балашағын жақтырмайды, балаларын шулайды деді. Айжанның ғана емес, үш қызының да арманы осы. Әркімнің есігінің алдында пәтер жалдап жалыққан жалғыз басты аналарының жағдайын үлкендердей түсінетін қаршадай қыздар ерте есейіп кеткендей. Неге жылайсың сен? Көре алмаудың қорлығын қызым көрмесе екен деп армандайтын ана қызына мүгедектік тағайындатқысы келмейді. Мүмкін жазылып кетер деген үмітте. Бірақ әлі не инвалидность ештеңе жасаған жоқпын. Просто для себя барып тексеріп көрдім. Шынымен ба, өтірік па дегенде барсам, тура менің диагнозым плюс 7 очки тағады. Гиперметрофия өзіге степені. Қыздары сабағын жақсы оқиды. Әрі өнерлі, бірі билеп, екіншісі өлең оқып, үшіншісі ән айтып жалғыз басаналарының жабырқаулы көңілін көтергісі келеді. Анамның балдай таттысы, еркінді сүйіп қонына өсіндейік, алманымның баққысы. Өлденеді түшідік, әмен бірге жайқалы. Айжан осы үйде үш қызымен тұрады. Алатын айлығы 80 мың теңге. Оның 30 мың теңгесін пәтер ақысына төлейді екен. Өздеріңіз көргенде Айжанның қыздары шетінен өнерлі, сабақтарында жақсы оқиды екен. Егер Айжан мен оның сүйкімді қыздарына қандай да бір көмек көрсеткілеріңіз келсе, экранға телефон нөмерін шығарып қойдық. Банк картасы да сол нөмерге тіркелген. Ал келесі кейіпкерімізде балаларын жалғыз өзі асырап отырған жалғыз басты әке. Төрт баланың әкесі Ерболсын Ашировтың әйелі 10 жыл бұрын кішкентайының 2,5 жасында қайтыс болған. Ол кезде үлкен қызы небәрі 10 жаста болған екен. Содан бері балаларым ешкім ге жәудің демесін деп өзі де үйленбей, жалғыз өзі үш қызы мен ұлын өсіріп келеді. Алайда құрылыш әкенің тапқаны балаларының тамағы мен жалдамалы пәтер құнынан артылмайды. Жалғыз басты әкенің жайы туралы келесі сюжетте.
2012 жыл Ерболсын мен оның балалары үшін өте ауыр жыл болған. Төрт баласының анасы ауруы асқынып ажал құшқанда Ерболсын шиеттей балаларын құшақтаған күйі жалғыз қалады. Ол кезде қолында мүмкіндігі шектеулі анасының көзі тірі. Сол кісінің жайын алаңдап ауылда тұрады. Балалары есейген сайын қажеттілігі үлкейген жалғыз басты әке Алматыға жұмыс іздеп келеді. Негізі мамалары 2012 жылы 16 декабрьде қайтыс болып кетті. Содан осылар кішкентай алды. 2,5 жаста болдық кішісі. Алды 10 жаста болды үлкен қызым. Содан ауылда тұрдық. Кейін осы жаққа жұмыс істейік деп жұмысқа келдім. Карантинде 3 жыл болды. Сол бастап болды. 3 жыл осы жерде квартирада тұрып жатырмыз. Үлкен қызы өткен жылы мектебін тәмамдап, тігіншілік мамандығын меңгеріп, әкесінің бір жағына шықпақ болады. Алайда мына аядай ғана бөлменің суықтығынан балалары жиі ауырып қала бергендіктен, үлкеніне кейінгі үшеуін табыстап ауылға балаларын апарып тастайды. Бірақ құрылыстағы ауыр жұмысынан босап қалған бір күнінде ауылға апта сайын қатынауда қиындық тудырғандықтан күн жылығалы балаларын қасына қайта алғызады. Пәтер ақыға қанша төлейсіздер? Пәтер ақы 30 мыңға барады. Осы бір бөлмеде тұрамыз бәріміз. Бір бөлменің 30 мың. Иә, 22 свет неменесі бар, бұл төлейміз. Светі бар, газымызды аламыз, 30 мың болады. Биыл Ерболсынның екінші қызы 11-ші сыныпты, үшіншісі 9-ші сыныпты аяқтайды екен. Студенттік өмірлері басталады. Қыздары бойжетіп келе жатқан Ерболсын, студент қыздарының өз бөлмесі, ұлым екеуміздің бөлек бөлмеміз болса деп армандайды. Бірақ әзірге бұл арманның ауылы алыс. Өйткені құрылыста жүріп тапқаны балаларының тамағы мен пәтер ақысынан артылмайды екен. Кейіпкеріміздің де телефон нөмірін экранға шығарып отырмыз. Банк картасы сол нөмірге тіркелген. Ал қазір көмектесейік бағдарламасының бүгінгі санына қолдау білдірген компания туралы сюжетті көріп алсақ. Сапалы қызмет қашанда тұрақты тұтынушыны қалыптастырады. Үлкен таңдау, жоғары сапа, тиімді баға, әр клиентпен жеке жұмыс. Алматыдағы құрылыс заттарын сататын Серликем Констракшн сауда желісінің қысқаша сипаты осындай. Сол себепті де нарықта қандай жаңалық болса да, бұл компания өз клиентімен тығыз байланыста. Халық алдына төлеп, алып қойып жатқан да жағдайлар бар. Өйткені олар доллардың артын күте алмайды, қолындағы бар ақшасына осы құрылыс заттары қымбатта кетпесін деген оймен алдын ала төлем төлеп, мысалы үй салғандар есіктерінің размерімен заказын беріп, алдын ала төлеп, скатымызға, қоймамызға қойып, сөйтіп кетіп жатқандар бар. Яғни тұтынушының алдын ала төлемін жасап, тауарын кейін алуына да жағдай жасалған. Ал құрылыс материалдары сатылатын дүкен қоймасында үйдің іргетасына керекті материалдан бастап, қабырғасы қаланып, толық тұрғызылғанға дейінгі кейін ішкі жөндеу жұмыстарына қажет. Тіпті төбені, еденді жылыту материалдарының сан түрі бар. Қалауыңызға қарай әр түрлі сапада, қолжетімді бағада, қажет болса түрлі әлемдік бренд, премиум сегменттегі өнімдердің үлкен ассортиментінде дәл осы жерден табуға болады. Бұл салада мүлдем хабар жоқ тұтынушыға қосымша кеңес беріледі екен. Бізді тұтынушылардың негізгі таңдайтын себебі, біз құрылыс материалын терең зерттейміз және тұтынушыларымызға не қажет екендігін білеміз. Көп жағдайда ремонт жасайтын кісілер, құрылыс жасайтын кісілер материалдарды қалай таңдау керек екендігін, қандай шығындарды есептеу қажеттігіне көбісін түсінбей жатады. Ал бізде консультанттарымыз бұл жайында толық ақпарат береді және сапалылығын, тиімділігін, ақшасын, қаражатын қалай үнемдеу керек екендігін толығымен түсіндіріп айтып береді. Компания жоғары сапалы тауарларды әлемнің жетекші өндіруші зауыттарынан тасымалдайды. Дүкен қоймасында кез келген тауар көлемі сақталған. Одан өзге үздіксіз тауар жеткізу қызметін қоса ұсынады. Жақсылық жасау игі іс, ол жүректің қалауы. Әлемді мейірім құтқарады дейміз. Әрқайсымыз сол әлемнің бөлшегіміз, әрбіріміздің кішкентай әрекетіміз сол әлемді құтқаратын үлкен мейірімді құрайды. Бүгінгі кейіпкерлеріміздің жайына сәл ғана алаңдаушылық білдірсеңіз, ендеше жүрегіңіздің қалауын орындаңыз. Телефон нөмірлерін көрсеттік. Эфирде көмектесейік бағдарламасы келесі кездескенше аман болыңыздар.